жеті дуандың елі. Уармандар, гурармандар, кішінекей балдардан өйді. Сені тігі дүйлігі ұзатқысы келбей, бір жеті ешін ішпей. Қиялбай, ұйлапсызда отырышады. Мұндай мамлеге ар кемелер таты бербей бұл жашауда. Сен ошол мұқтаждыға, ошолға татықты бір жылдыр болып жаңған адам болшысың. Анан беш қолтың емес дейміз. Қолымды жарықшықта ар қандай деңгейлде, ар қандай шартта жашаған адамдар болып. Емсен кетіп қалдың. Өз уақыттан мұрын. Қанжалаған адамдардың тағдырлары, қанчалаған жардамға мұқташ, сенің бөрікер жүрегіңі мұқташ, сенден жардам алсақ, ұлан менің сөйлішілік деген адамдарды, алардың ұқықтарын қорғып берзеген бетін ұлан деген адамдардың бар деген жетім сіретіп кете өрдің. Абдан өкінішті, сені сындырышты, ашығын айтқанды, сені тындырышты, бұрағалар бар өздері сынаптынат. Ақмақтар. Мұна. Сен мен напам жөнінде қандай бір соның сюжет даярдадың, қой десе олбай. Мен кечу апам даяп, бірок кечу айтуға тура келді, апам байқыш. Сен жөнінде айтсам, есі дағылы, есіндекен болды бұрқыра ойлады. А бүгін апамды ашық айтып, ұлан менің қошты шоң, деп баштап келді мұна балдар күй ол отырады. Қанчалаған соның сюжеттер, Қырғызстандың көрішілері ұғармандар үлемел, Акиядың ары жағындағы көрермандардағы ұғармандарды таңқалтырған жүрі, соның сюжеттері бар. Осы сюжеттерді кем тартады? Мүмкін тартар, бірақ сен шеверчілігіне жетпей бош керек. Қош деп айтқым келбей, бірақ арғасызмын, алтыным ұланбай, қош бол. Жатқан жерің жайлы болсын, топырағың тұрқы болсын, арға жоқ.